Қайырлы күн, баршаңызға сәлеметсіздер ма? Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер дегім келеді. Жалпы өзімнің алғаш нумерологиямен айналыспақшы кезімде YouTube желілерінен жалпы осындай қанағаттандырарлық видео таппағанмын. Сондықтан да кішкене болса да сіздерге өз үлесімді қосқым келеді. Эзотериялық именно нумерология ғылымы қызықтыратын жандарға. Енді психоматрица, Пифагор психоматрицасын қалай шығарамыз деген жандарға, онда мен сіздерге кішкене түсіндіре кетейін. Так, мысалға кез келген датаны алуға болады. Енді менде прямой эфирі, тікелей эфирде жүріп жатқан жоқ. Сондықтан да өзімнің жаңағыдай дата рождениемді алып сіздерге біршама көрсетейін. Болашақта активность жоғары болып жатқан жағдайда мен сіздерге міндетті түрде прямоймен тағы түсіндіретін боламын. Ал кеттік. Так, менде 08-08 1997 жылы туылдым мен. Бірінші біздің істейтін амалымыз 8 қосылған 8, 1, 9, 9, 7, яғни біз барлық сандарды бір-біріне қосып шығамыз. Бұл жерде 8-ге 8-ді қосқанда 16, 16-ға 1-ді қосқанда 17, 17-ге қосқанда 9-ді 26, 26-ға 9-ды қосқанда 35, 35-ге 7-ні қосқанда 42 шығады. Яғни бізде бірінші қосымша санымыз 42 болып табылады. Ал екінші біздің істейтін амалымыз 4-ге 2-ні қосамыз. Так, бұл жерде 6 шығады. Енді бізде екінші қосымша санымыз 6 болып тұр. Енді үшінші істейтін амалымыз бізде 42 осында түседі. Кез келген осындай нумерологиялық талдау жүрген кезде, Пифагор психоматрицасын салғанда біздің қалай айтсам болады, әрдайым жүреді осы 2, минус 2 деген әрдайым кез келген датада жүреді. Бұл бізде формула деп айтсам да болады да. Осы минус 2 кез келген жерде жүреді. Сосын бұл жерде тағы көбейтеміз. Енді 8 мұнда бұл жерде бірінші алғашқы туған күнді аламыз. Яғни осы жерде 11 тұрса 1-ді аламыз. 16 тұрса 1-ді аламыз. Менде енді 8, 0, 8 болып тұр ғой, 0-ді ала алмаймыз. Сондықтан да мұнда 8 түседі. Егер 31 тұрса 3-ді аламыз деген сияқты ғой. 1 тұрса жалғыз өзі, значит 1-ді аламыз. 0-ді ала алмаймыз. Сондықтан да өздеріңіз білетіндей, ең бірінші бізде не орындалады? Әрине көбейту кестесі орындалады. 2-ге 8-ді көбейткен кезде 16 шығады. Ал 42-ден 16-ны алған кезде бізде 26 шығады. Значит, бізде үшінші қосымша санымыз 26 болып табылады. Ал төртінші жасайтын біздің амалымыз 2 қосылған 6. Так, төртінші қосымша санымыз бізде 8 шықты. Енді психоматрицаны былай жасаймыз. 0. Енді мұнда дата рождениені түсіреміз. Бірінші 08, 08, 1997. Астына 42.6, 26, 8. Мына қосымша сандарымызды түсіріп шықтық. Психоматрицаны былай. Енді менде қисық кетсе ренжімеңіздер. Өйткені қисықсыз қоятын әдетім бар. Так. Бірден нешеу менде бір-бірліктен. Значит, біреу болып тұр бұнда. 2-ні іздеміз. Менде 2-ден 2. 3-ден 3-ті іздесек 3 жоқ. Значит, бұл жерде минус қоямыз. 4. 4-ден менде 1 4 бар, я? Міне 1 4. 5-ден 5 жоқ. Тағы минус қоямыз. 6-дан 1 2. 2 6 түседі бұл жерде. Так. 7. 7-ден 1 бар. 8-ден 1 2 3. 3 8 тұр. Так. 9-дан 1 2 2 9.
Так, осылай психометрияны анықтаймыз. Енді достар, сіздерде сұрақ тууы мүмкін, иә? Мынау бір нені білдіреді, мына екі нені білдіреді, екі деген сияқты. Сіздерге кішігірім тағы түсіндіре кетейін. Бұл бір-бірлік, адамның мінезін білдіреді, характерін. Енді бұл бір кармический адамдар десек болады. Осындай бір саны шыққан адамдарды осы әулетке, өзінің бауырларына, туған туысына міндетті түрде жан-жағына көмектесу керек. Бұндай адамдар материалдық тұрғыда болсын, жаңағыдай қалай айтсам болады, духовный түрде болсын. Өйткені кармический задачасы бұл кісіде осы болып тұр. Айналасына, бауырларына, туған туысқанға көмектесу. Мінезі кішкене өзімшілдеу болуы мүмкін, эгосы көп адам болуы мүмкін, иә, бір-бірлік болғандықтан. Енді энергия келетін болсақ, энергия бұл кісіде толыққанды деп айта аламын. Себебі ең норма энергия екі-екілік болып табылады. Екі-екілік, так, бұл жерде кейбір адамдарда болады, бір ғана екілік шығады, немесе энергия мүлдем жоқ болады, иә. Так, ондай адамдарды энергиясы аздау, физикалық тұрғыда тез шаршап қалады деп айтуға болады. Ал бұл жерде энергия жақсы, бұл кісі энергияны бере алады, алады. Яғни мен энергияға қатты не адам емеспін, қалай айтсам болады, тәуелді жоқ емес та, туа бітті энергия берілген. Сол энергияны дұрыс қолданса, барлық жаңағыдай жақсы болады. Сонымен қатар үшке келетін болсақ, так, үш бізде жоқ, значит, бір нәрселермен айналысады, интересі мықты болып келе жатады, бірде интерес түсіп кетеді. Қызығушылық бәсеңдеп қалады. Қатты қызға бермейді десем де болады. Бұны енді уақыт өте келе жаңағыдай нарабатывать етуге болады. Так, бізде төрт бірлігі нені? Бұл денсаулықты. Туа бітті денсаулық бар деген сөз. Бірақ кішкене слабость болуы мүмкін, иә? Шыдамды деп айтуға болады, сабырлы деп айтуға болады. Бірақ кейде жаңағыдай шыдамсыз болып кететін уақыттарда болып тұрады. Өйткені бір ғана төрт бұл жерде, иә? Бес жоқ, яғни бұл кісіні визуалды түрде өте көп армандайды деп айтсақ болады, иә? Армандаған өте жақсы, өйткені арман адамды алдыға жетелейді. Логика жоқ деп айтсам болады, иә, менде шыны керек, логика өте төмен. Так, осы логика жөнінен енді қазіргі таңда дамытып жатырмын өзімнің минус жақтарымды. Менде минус осы 3 и 5-тің болмауынан ғой. Менде интерес болады, кез келген нәрсеге бірден қызығамын. Мен тортқа да барғанмын, маникюрға да барғанмын, сату жөнінде де маман болғанмын. Так, өте көп жаңағыдай қосымша дүниелер алғанмын. Радиоға да барғанмын, дауысым енді өте керемет деп адамдар айтқанында, өзіме де өзімнің дауысым ұнайды. Бірақ менде қызығушылық тез бәсеңдеп қалады. Сонымен қазіргі таңда мен өзімен өзім күресіп жатырмын. И логика жоқ шынымен де енді. Екі алтылық нені білдіреді? Бұндай адамдар үйде отыра алмайды. Бұндай адамдар жұмыстың адамы, сырттың адамы деп айтсам болады. Өйткені ақша табатын, ақшаның потогы ашық адамдарда екі алтылық кез келген жұмыс таңдамайды десек те болады. Сонымен қатар именно нумерологияда екі алтылық нені білдіреді? Бұл алтын қолды адамдар дегенді білдіреді. Яғни бұл кісінің қолынан шыққан тамақтар болсын, кез келген выпечка болсын, енді кез келген дүниеге шын беріліп кірсе өте керемет атқара алады. Қолмен жұмыс істейтін жұмыстар жасаса да өте жақсы толағай жетістікке жететіні анық. Жаңағыдай тамақ пісіріп деген сияқты, енді выпечка, торт болсын, салондарда жұмыс жасауға болады деп айтуға болады. Бір жетілік бар, енді өзін қорғап жүретін бір періштесі бар десем болады. Так, жетілік бұл жаңағыдай әйел бақыты соған жауап береді. Адамның жолы болуына, иә, бір жетілік бар, жолы болып тұрады, бірақ кейде жолы болмай қалатын уақыттарда болып тұрады. Себебі жетіліктің күші өте аз, бір ғана жеті беріліп тұр. Қолы өте ашық деп айтсақ болады, міне, ақ көңіл,
не сұраса беріп қоя салады, жоқ деп адамдарға айта алмайды, иә. Әрдайым көмектесіп тұрғысы келіп тұрады. Сонымен қатар тез көз, тіл көз тез өтеді деп айтуға болады. Бұндай адамдар әрдайым дұғада жаңағыдай қорғанып жүру керек та. Себебі ол міндетті түрде супер красавица болу міндетті емес, просто да қорғанатын дүниелер жоқ бұл кісіде. Тіл көзден болсын, басқа дүниелерден болсын, иә. Так, 3-8-дік бұл нені білдіреді? Бұл нумерология бойынша бизнестің адамы дегенді білдіреді. Яғни 3-8-і бар адамдар нағыз бизнеспен айналса, жақсы жетістікке жете алады, толағай табыстарға жете алады деп айтсам болады. 3-8 бұл перегруз, яғни бұл кісіде ата-анаға деген, бауырларына деген, отбасына деген жауапкершілікті қатты артып алған, өзіне жүк қылып алған деп айтсам болады да. Шын мәнінде менде осындай, себебі қатты алаңдаймын ата-анама, бауырларыма, қатты көмектескім келеді болашақта, қолымнан келгенше. Болашағыма қатты алаңдаймын, болашақ тіпті балаларыма қатты алаңдаймын, оларға барлық дүниенің жеткілікті болғанын қалаймын деген сияқты да. Отбасыға деген қатты жауапкершілік өте көп бұндай адамдарда. Жақсылықты жақсылықпен қайтарады, жамандықты ұмытпайды, жақсылықты да ұмытпайды деп айтуға болады. Енді мақтанғаным емес, бірақ шын мәнінде жақсылықты ешқашан ұмытпайтын адамдардың бірімін десем болады. Шын мәнінде де тіл көз маған өте көп жиі өтеді. Мектеп кезінде әнші болдым десем де болады. Мектептің енді былай қарағанда активист кісі болдым да. Әншілікке көп баратынмын, бишіде болдық керек кезінде. Жаңағыдай Абай оқулықтары, Шәкәрім оқулықтары бойынша түрлі жарыстарға барып, жақсы жүлделі орындар алып қайтқан кезім болды. Бірақ тез тіл көз өтіп, ертесіне одан кейін қатты ауырып қалатынмын. Папам үнемі мені жаңағыдай бір түкіретін шал деді, сол кісіге апарып, анандай түкіртіп, бетімді бер қаратып алатын да. Сол кісі үнемі айтатын, көп назарға түспе, тез назарланып қаласың, әрдайым дұғада жүр, саған назарға түсуге болмайды деп. Содан папам мені ешқандай жерге қатыстырмаймын деп сондай бір шешім қабылдаған кезінде. Так, 2-9 нені білдіреді? Бұл кісінің памяті мықты екенін білдіреді. Памяті мықты болған жақсы, бірақ бір жаман жері өзін ренжіткен, көңіліне тиген болады ғой, кезінде жолын кесіп кеткен адамдар болсын, сондай адамдарды ұмытпайды оңайлықпен, және соларды қайтарғысы келеді деп айтсам да болады да. Бір сөзбен айтқанда, үнемі жанында жаңғырып тұрады. Сондықтан да кешіру, сондай рухани практикалар көп жасау керек бұндай адамдарға. Память өте жақсы, лингвист, 2-9 тіл маманы дегенді білдіреді. Шыны керек, шын мәнінде де өзімді тіл маманымын десем де болады. Өйткені кез келген жерде өзім ортада, өзімді өте емін-еркін сезінемін. Сонымен қатар тіл маманы екенімді көп жерде аңғартып қоямын. Алтын қолды, енді мен бір нәрсені шын мәнінде кірісіп істесем, өте дәмді жасайтын да дүниелерім бар енді. Осы артық тұстарымды білдім. Значит, маған осымен айналысу керек. Бизнестің адам екенмін, лингвист, тіл маманы екенмін, энергиям жеткілікті. Неге мен жалқауланып кете берем? Ол просто бізде интернет желісіне көп отырып қаламыз, телевизор көріп қаламыз, керек емес ақпаратты көп тыңдаған кезде біздің энергиямыз сорып алады. Сондықтан да бізге анандай энергия болса, міндетті түрде дамыту керек. Бұл энергияны шыңдау керек, осындай достар. Жалпы барлықтарыңызға рахмет. Егер сіздерге ұнаса, лайктарыңызды қойып кетсеңіздер болады, немесе ұнамаса дизлайк дейді ғой, енді YouTube желісінде. Сіздерге тағы өтінішім болып тұр. Өздеріңіздің пікірлеріңіздің астына дата рождения жазып жіберсеңіздер, сіздердің психоматрицаларыңызды осылай шығарып беретін боламын. Бірге шығарсақ та болады болашақта. Көп рахмет назар салып тыңдағандарыңызға. Мен өте қуаныштымын.